Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз сіздермен Free Fire жайлы түсіретін боламыз. Бүгін біз, короче, джекпот айналдырған кезде бізге зат түсіп еді ғой, достар. Короче, мынандай, атын ұмытып қалып тұрғанымды қарашы. Короче, осындай магический куб түсті да, достар. Біз топ игрок мынаны алғым келді мен негізі, бірақ балдар айтты да маған, ночной клоунды ал, ал деп, осыны алдым. Короче, бүгін осыған обзор жасайтын боламыз, достар. Керемет те, достар, қараңыздар. Ё-моё, артындағы құйрық сияқты заттары керемет, достар. Складты көрейікші, давай. Бас мынандай болып тұрса керек қой, достар, да. Ұнап тұрса, лайк басып. Мынандай болып жүреді, баяғыда осындай болып жүретін едік қой. Вообще дым дәм осындай. Қазір мынау шүкір ғой, осы күшті. Е, донат жасап алды деп ойламадыңыздар, достар. Магический куб түсті маған. Короче, зат мен ВК парақшама да салған болатынмын магический куб түскенін. Лайк басып кетейік, достар, осы видео ұнаса. Достар, давай осымен бір рет ойнап көрейік. Короче, достар, міне, рахат қой мынау. Мен ойламадым мынандай магический куб түседі. Жалпы түскен жақсы болған екен. Ё-моё, түспегенде мынандай, короче, қандай бір дәм болсын киімдермен жүретін едім, достар. Қазір енді нормально. Free Fire, сәлем, туған күнің құтты болсын, 2 жас. Достар, лайк басып кетейік Free Fire'дың 2 жасы үшін де. Комментария, давай, давай, го, комментарий. Достар, давай, давай, комментарий. Достар, мінекей, жерге түстік. Достар, ерте өліп қалсам, айып етпеңіздер, если что, өліп қалсам ғана. Мен тек бір ақ ойын ойнаймын, өйткені менде уақыт аз, достар, аз. Алмаз бірге көтеріп тастау керек еді. Алмаз бірге көтеру керек қалайда. Ай, топаның оғын алып алайық. Достар, давайте лайк, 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 лайк аямаңыздар, достар. Бесплатно тұрған зат қой, басып, басып тастаңызшы, болды. Дым керек емес басқа, тек лайк, коммент деген заттар болса болды. Мына бомбаның скинін көрдіңіздер ма, достар? Міне, скин әдемі да. Ойбай, ё-моё, мен лақтырамын деп ойламадым. Кеттік. Ал адам жоқ, адам, адам. Ё-моё, менде екеуі де жақыннан жақсы ататын автомат, алысқа ататын автомат жоқ. Сондықтан да біз автомат іздейміз. Көп. Вот, нормально, нормально. Его екеуі қатарынан тұрады, үшеуі даже. Үштік сумка, достар. Бастамай атып уже үштік сумка. Лайк, лайк, тек қана лайк, достар, аямай лайк. Сірә, бесплатно келіп тұрған зат қой лайк деген. Ақша беріп жасата ма біреу лайкты? Достар, лайк, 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 тегін ғой лайк ма, достар? Мен үшін давай, мен үшін емес, менің көңілім үшін. Давайте, достар, лайк, лайк, тек қана лайк, коммент және арнаға тіркел. Ай, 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 нормально, нормально. Ойбай, жалпы нормально ма, достар? Мына клоунды қараңыздар, ночной клоун, базар жоқ та, достар. Ё-моё, магический куб түскен кездегі менің реакциямды айтыңызшы, достар. Ойламадым вообще магический куб деп. Түскенде уже бірден осыларға келді да. Мен негізі ойлағам, азат мәшіннің скиндерін алып алам ба деп. Просто алмаған, мен ойладым негізі сіздер үшін алып алам деп, ана видео түсіргенде әдемі болып тұрады да. Балдар айтты, не қыласың деп. Негізі маған айтты ғой. Ана Тимурдың затын алып ал дейді. Негізі соған өзім де қызығып тұр едім. Бір екі бала айтты енді, бәрі жалпы осы клоунды алып ал деп сөйтті да. Сосын солардың арқасында осы клоунды алып. А не деп жатыр? Тыныштасын қараңыз. Қорқып қойған шығар ана. Ай, мынаны қара, мынаны қара, мынаны қара. Вот, мынаны қара. Ё-моё, автомат жоқ мынаның. Қолында автомат бар екен ананың. Ай, бот сияқты ғой еще. Өлтірдік қой зорға, ё-моё, 2 сағат атып тастадым ананы. Оғымды қараңыз. Давайте лайк достар, тек қана лайк. Коммент. Тіркел, лайк бас, коммент жаз. Бұл арти. Тіркел, лайк бас, коммент жаз. Бұл арти. Деп сарбаздың әнін ұрлап аласың да сөйтіп. Ey, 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 ey. Нормально, нормально. Давай кеттік, достар. Ананың дос жоқ болған жақсы болған екен да. Достар, если что, мынандай қасымда бір дауыстар шығып жатса, айып етпеңдер. Телевизор қосылып тұрады. Граната уже. Нормально ғой, достар, нормально. Клоун күшті ойнайды мынау. Мана да жалпы бір екі рет ойнадым. Бір екі рет дегенде нормально көбірек ойнадым. Кәм, мынаның заты деген бронежилет сияқты ғой. Жаным аз азаяды. Кәм, рейтингте де сондай ғой. Ойлап іштеріңізден айтып жатқан шығарсыздар. Сірә классикте, сірә боттар ғой анау мынау. Жалпы рейтингте де ойнап көрдім. Нормально жалпы. Бірақ бронежилет болмайды ғой. Жалпы былай әдемі де. Ой, бұл зона бастап кетіпті ғой, айтпайсың ба, ей, зона. Так, күте тұр. Күтесің ғой дәл зона мені. Красавчиксің ғой. Давай, давай, зонадан қашу керек енді. Міне осының анандай алтын сары түрі болып еді, соны алып алам ба деп ойладым негізі. Ой, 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 ой. Достар, мына Оливияның затын салып алдым, мына деген. Эй, эй, лайк, лайк, лайк. Достар, кәдімгі осыған бар ғой, бір 15-20 лайк болса, кәдімгі қуанып қаламын ғой, достар. Сіздер үшін осы видео, достар, давайте лайк. Тек қана лайк. Жалпы ұнап тұр маған мына клоун дейтін. Күшті екен да, күшті. Достар, вообще өлмейтін сияқтымыз ғой біз. Обзор неше минутқа кетіп қалды вообще. Ендеше, достар, осы жерден видеоны тәмамдайық, видеоны аяқтайық. Достар, тек лайк пен комментарий және тіркел. Аман сау болыңыздар.